Мен мұғалім болуды бала күнімнен ұнаттым, жақсы көрдім. Мектепте жақсы оқып, пәндік олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындарға ие болғандықтан мұғалім болуды жаным қалады. 6 жыл Атырау педагогика институтын бітірдім, жақсы бітірдім. Сосын еңбек жолымды өзімнің ауылымдағы Тобанияз атындағы орта мектептен бастадым. Сол жерде үздіксіз 15 жыл қызмет жасадым. Соңғы осы өзімнің 10 жылымды, 25 жылымның Ақшұқырдың жанындағы Сайын елді мекеніндегі мектепте 5 жыл, қалған жылын осы мектепте өткізіп келе жатырмын. ...1993 жылы жас мамамын бітіріп келдім ауылдың мектебі. Мектептің әкімшілігі бірінші рет жаңағы жетекшілерді өздерін балалар дайындайтын қылып біздер сыныптарға кіргізді. 10 жетекші, 15 мұғалімді дайындап кластарға кіріп, мыналардың ішінен жетекші таңдаңыздар деген уақытта жаңағы өзім алдында бірінші сабақты өткізіп шыққаннан кейін оқушыларым өзімді жетекші қылып дайындалып еді, сол менің есімде. Абайтану курсы деген курс осы соңғы кездерде мектеп бағдарламасына енді. Бұл 9-шы, 10-шы, 11-шы сыныптарға өтіледі. Бұнда мектепте абайды біз толық оқи алмайтын болғандықтан абайтану курсында арғай жалғастырамыз толық бағдарламамен осыны. Сосын енді осы 1-2 жылдан бері біздің жалпы Маңғыстау жерінде Сайын Назарбек деген сәулетші, сондай ақын біздің ағамыз бар. Зерттеп жүрген кісі осы абайтанудың мектебін ашты. Бұндағы мақсаты балаларды үш тілділікке бағыттап, абайдың тек қана мысалы қара сөзі ме, қара сөзін бір тілде ғана біліп қоймаймыз, соны ағылшын тілінде де орыс тілінде айту. Енді бұл өзгерістердің барлығы да қазіргі заманның талабы. Бұл талап қойылғаннан кейін барлық адам соны мойынсынып, жаңалықпен бірге жүріп жұмыс жасауға тиісті. Сондықтан да бұл біздің мектебімізде де жүзеге асып жатыр. Қазір жаңа 5 күндік оқу жүйесі енгізілді. 6-шы күнімізді сенбі күнін біздер қазір түрлі үйірме факультативтік жұмыстарға арнап, мұғалімдердің шығармашылық күніне арнап отырмыз. Солай жүргізіліп келе жатыр. Ата-аналармен байланыс барлығы да енді қазіргі жаңа технологияға байланысты негізделген жатқа, оның барлығын біз жақсы қабылдап, жалпы жаңаша жұмыс жасауға ұмтылып жатқан мектеппіз. Бұл мектеп 2014 жылдың осы міне 14 қараша күні ашылды. Биыл 3 жыл болып тұр ашылғанына. Сол жаңағы елбасының 100 мектеп бағдарламасы бойынша салынған ауылдың мектебі. Жаңа заманауи технологиялармен жабдықталған. Балалар, дарынды балалар өте бізде көп. Дарынды баламен жұмыс жасайтын мұғалімдеріміз де жақсы бізде іріктелген. Өйткені қазіргі біздің мектебіміз мына облыстағы тірек мектептерінің кәдімгі алдыңғы деңгейінде тұрған мектеп. Осыған атсалысып жүрген бізде 125-тей мұғалім бар қазір мектепте. Басымда жолдасым, қызым, екі ұлым, келінім, сосын немерем бар. Жолдасым осы Ақшұқыр ауылында жеке кәсіпкер болып жасайды. Үлкен қызым өзімнің жолымды қуған мұғалім, үлкен ұлым, келінім екеуі жұмыстары бар өздерінің жеке. Сосын кіші ұлым жаңа Алматы қаласындағы Қазгудағы университеттің 4-ші курсында. Енді бірге толатын кішкентай немерем бар. Көбінесе мен өзім жалпы кітап оқығанды ұнатамын. Бала күнімнен біздер енді қазіргі балаларда жаңа теледидар көріп, не болмаса ұялы телефонмен байланыс жасап ондай нәрселерді көрген жоқпыз. Сондықтан да олар кішкентайымыздан кітап оқып өскен ұрпақтардың соңғы сарқытымыз деп айтуға болады. Осы уақытқа дейін өзім кітап оқыған жақсы көремін негізі. Ақшұқыр Ақтау қаласына жақын, теңіздің жағасында орналасқан, жалпы жағдайы өте жақсы жер. Қыста жылы, жазда салқын, сондай жақсы ауыл, табиғаты жақсы жерге орналасқандықтан да өзіміз жалпы отбасымызбен де, ұжымдастарымызбен де, кедетті оқушыларымызбен де теңіздің жағасына жалпы табиғатқа көбірек шығамыз. Үздік мұғалім, мұғалімдік бағыттан айтқан уақытта жаңашылдықты игерген, білімді оқушылармен тіл табыса алатын, ой өрісі кең, өз пәніне қарай жетелеп айтсам шығармашыл болу керек. Абылай хан осыдан неше ғасыр бұрын білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік, білімге сенген заманда қапаға жүрмейік деп айтқан екен. Сондықтан да мынау заман қазір білекке сенген емес, білімге сенген заман болғандықтан
Илімді жастардан көп үміт күтем. Елдің тұтқасын ұстайтын нағыз қазақ балалары алдымызда отыр деп мен сенемін.